Рухани жаңғыру бағдарламасы жабылады. 6 жылға созылған жобаны жүзеге асыруға осы аралықта 100 миллиардтан астам қаражат жұмсалған. Енді аяқталуына 2 жыл қалған уақытта бағдарламаның тынысы орта жолдан үзілетін түрі бар. Ашық нормативті құқықтар порталына шыққан құжат қазір қызу талқылануда. Рухани жаңғыруды тек плакаттар мен форумдардан ғана көрдік деген көпшілік миллиардтардың қалай игерілгенін білгісі келеді. Әріптесім Айғаным Достанбай толығырақ айтып берсін. Рухани жаңғыру бағдарламасын есімеген қазақ кемде кем шығар. 2017 жылдан бері атауы әбден құлағымызға сіңіп кеткен жобаның айналасындағы дау сонау логотипін бекіткен тұстан басталғантын. Әлеуметтік желі қолданушылары рухани жаңғырудағы қыран құстың суретін Франциядағы оқу орталығынан ұрлап алды деп шу көтерген. Артынша сол кездегі министрлік онда тұрған ештеңе жоқ деп ұлттық жобаның белгісін өзгертуден бас тартқан болатын. Қош, ең қызығы бұл емес, қызықтың бәрі мыңғырған миллиардтарда. Рухани жаңғыру бағдарламасының аясына әуелде 6 жоба енді. Қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық, 100 жаңа есім, туған жер, Қазақстанның сакралды географиясы, қазақ тілін латын тіліне көшіру және Қазақстанның қазіргі мәдениеті жаханданған әлемде жобалары. Аталған бағдарламаларды жүзеге асыруға 2022 жылға дейін 54 миллиард теңге қарастырылған. Ал 2021 жылы рухани жаңғыру бағдарламасына қосымша ұлттық деген айдар тағылып, тағы 119 миллиард теңге қарастырылады. Жобаның қағаз жүзіндегі идеясының кереметтігіне талас жоқ. Тарихты қайта жаңарту, өткен кеткенде екшелеу, сол бағдарлама қабылданған 2017 жылдары жұртқа өтімді болғаны рас. Жаңа гуманитарлық білім, қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасы жүзеге асты. Туған жер бағдарламасы бойынша да мектептер, мәдениет үйлері, спорт нысандары бой көтерді. Тек осыған дейінгі басы тамаша басталып, соңы сұйылып кеткен ұлттық жобалардың тағдырын қайталағаны қоғамда қызу талқыға түсуде. Шыны керек, басы жақсы басталды. 100 оқулық аударылды. Латын графикасына көшуді мақсат етті. Алайда олай істеуге саяси дәрменіміз жетпеді. 2019 жылдың екінші жартысында мен қызметке қайта оралғанымда бағдарлама сиырғым шақталып кетіпті. Қандай шара өтсе де оны рухани жаңғыру аясында өтті деп есеп беруден аспай жатты. Жалпы өте жақсы жоба еді. Қазаққа керек жоба еді. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі осы рухани жаңғыру жобасынан бас тарту туралы құжатты ашық нормативті құқықтар порталына талқылауға шығарған. Демек 6 жылдық тарихы бар бағдарламамен бұдан былай қош айтысамыз. Тек қыруар қаражат бөлінген бағдарламаның көзбен көріп, қолмен ұстауға келетін нәтижесі қайда? Дүркіреген форумдар, плакаттар мен баннерлердің көлеңкесінде қалып қоймады ма? Үш жыл ішіндегі қандай жұмыстар жасалды, нәтижесі қандай болды, қандай көрсеткіштерге жетті, ол туралы мағлұмат жоқ. Яғни бұл бағдарламаны жабудың себебі да болу керек. Мүмкін бөлінген ақша, мысалы, ол жерге өте үлкен қыруар қаржы бөлінді. Ал енді ол ақша қайда кетті? Тағы бір егер сәтсіздіктерін айтатын болсақ, 100 жаңа есім деген жобасы болды. Мысалы, 100 жаңа есім ол да бір маркетингтік бағытқа ауысып кеткен сияқты. 100 жаңа есім аталды, ол дәліздердегі немесе заборлардағы бір сурет ретінде қалды. Жоғарғы аудит осы бағдарламаға бөлінген қаражаттың әр тиынына талдау жасау керек дейді саясаттанушы. Тек кімнен сұралатыны әзірге белгісіз, себебі жобаның жанында алаулатып, жалаулатып жүргендердің біреуі де жоқ қазір. Айғаным Достанбай, Толғанай Қажығұмарова, КТК.